Қазақстандағы аяқ киімнің тең жартысы түпнұсқа емес. Мұндай өнімдердің шамамен 50% елге контрафактілік жолмен әкелінген. Шындығында бұл сандар әлдеқайда көп болуы да мүмкін. Дегенмен елімізде енгізілген аяқ киімді ақпараттық жүйеде таңбалау арқылы тауарды жеткізу мен сату тізбегін көруге болады. Осылайша елдегі аяқ киім өнімдерінің көлеңкелі импорты мен айналымын тоқтата аламыз, дейді мамандар. Маркировка дает возможность нам. Таңбалау бұл фактілерді анықтауға мүмкіндік береді. Тіпті егер өнім Қазақстан Республикасына контрабанда арқылы кірген болса да, біз оны осы жерден қадағалай аламыз. Бұл деректерді шекарада ғана емес, ел ішінде де анықтауға мүмкіндік береді. Ал мамандар Қазақстанда сандық таңбалауды енгізудің нәтижесінде аяқ киімнің ресми импорты 13 миллион жұпқа өскенін айтады. Аяқ киім сататын кәсіпкерлерден түскен салық 2021 жылы 2020 жылмен салыстырғанда 55% артқан. Биыл 8 ай ішінде таңбаланған тауардың көлемі 35 миллионға жуық аяқ киімге жетті. Контрафактімен күресіп жүрген мамандар цифрлық таңбалау қазірдің өзінде көлеңкелі бизнеспен сәтті күресіп жатқанын айтады. Контрафакт туралы жаңалықтар дәл осы цифрлық таңбалаудың арқасында көбейіп жатыр деп топшылаймыз. Ақпараттық жүйеде таңбалау көлеңкелі бизнестің қатысушыларын анықтап береді. Осыған ұқсас динамика электронды темекіде де байқалады. Жалпы былтыр мемлекеттік бюджетке темекі өнімдерінен 274 миллиард теңге салық акцизі түссе, 2023 жылдың 9 айында бұл сома 202 миллиард теңгеге жетті. Жадыра Омаржан, Данияр Мүптекеев, Атамекен Бизнес.